Қазақстан егемендік алғаннан бері мен бәр сайлауларға қатысып жүрмін. Менің мақсатым, мен білем, біздің система қалай екен, қалай сайланып, сайлау өтеді, қалай депутаттар сайланады, оның бәрін мен жақсы білемін. Бірақ сонда мен шығып отырған бұл осы мен табиғаттың мәселелерін көтеріп, халыққа жеткізу мақсат. Осы сайлау кезінде сондай кампанияға қатысқан адам мүмкіншілік бар, көп мүмкіншілік айтуға. Сол себептен мен 8 рет кандидат парламентке мәжіліске болдым. Одан аудан бұрын мен Верховный Совет деген болдым. Екі рет кандидат президентке шыққам. Бір жерет жібермеді, екінші рет қалай мен регистрацияны өтіп қатыстым. И биыл көрейін деген мына сенаттың сайлауы қандай болады. Бірақ қазір басынан кірісімен мен көп қиыншылықтар болды. Заң бойынша 7 то есть 4 ең кемінде 4 адам депутаттар мәслихаттың депутаттары қол қою керек. Маған рұқсат беріп отырғанда. Сен сонда регистрацияны өткізді, арыз бергеннен кейін бізге мындай подписной лист дейді. Беріледі. Соны алып біз қол тұруымыз керек. 4 депутат ең кемінде сол 4 депутат өзінің қолын береді. Біз қарсы емеспіз. Мен бәрімен кездестім. Бәрімен емес, мысалы 5-6 адаммен кездестім, қалғанымен телефонмен звондап отырдым. Бәрі бір ауыздай, значит, біз оны беріп қойғанбыз, біз саған бере алмаймыз, мүмкіншілігіміз жоқ.